Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы күн. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Сочиге келді. Онда жоғарғы Евразиялық экономикалық кеңес отырысы өтеді. Басқосуда интеграция жайы қаралады деп жоспарлануда. Жалпы кеңестің күн тәртібіне 15 мәселе шығарылған, соның екеуі шағын құрамда талқыланады. Цифрлық технологияларды дамыту жоспарда тілге тек болады. Цифрлық жүйеге түбегейлі көшу бір күндік жұмыс емес. Бұл бағдарламалық құжат Евразиялық бестікке сауда саласын бірлесіп дамытуға мүмкіндік береді. Кеңес отырысында Армения мен Қырғызстанның одаққа мүшелікке өткеннен бергі есебі тыңдалады. Из отчетных документов будет доложено. Алдыңғы жоғары Евразиялық кеңесі отырысында президенттер деңгейінде қабылданған шешімдер бойынша есеп тыңдалады. Цифрлық сауданы енгізу бойынша бастамалар талқыланбақ. Бұл еркін сауда аймағында тауар айналымы мен жалпы ішкі өнім көрсеткішін арттыру үшін қажет. Өткен жылы Евразиялық экономикалық одақ аясында сауда айналымы 26% өсті. Ал 2018 жылдың 2 айында 14% жетіп отыр. До 2022 года. Одақтас елдер арасында 43 қызмет түріне қатысты жеңілдіктер жасауға келісім бар. 22 жылға дейін 18 секторды соған өткізу жоспарланған. Қазір соның 9-ын қарап талқылап жатырмыз. Сонымен бірыңғай 51 қызмет түрі жеңілдетіліп, толықтай соған өтеді. Бұл дегеніміз одақтағы елдер көрсетілген қызмет түрлеріне қатысты бір-біріне салықтар алмайды. Ешқандай шектеулер қойылмайды. Заңды тұлғалар одаққа мүше елдің ішіндегі нарығында жұмыс істейді. Аталған елде қайта тіркелмей қызметін жүзеге асыра бермек. Елордада Сириядағы жағдайды реттеуге байланысты Астана процесінің кезекті кезеңі басталды. Келіссөздер жабық есік жағдайында өтіп жатыр. Бізге мәлім болғаны, Сирия үкіметі делегациясын Башар Джафари бастап келді. Бұл сол сияқты Біріккен Ұлттар ұйымының өкілдері де қатысып жатыр. Ал ұйым бас хатшысының Сирия мәселесіне жауапты арнайы өкілі Стефан де Мастура Астанаға бүгін түнде келуі тиіс. Астана экономикалық форумының басталуына 3 күн қалды. Әлемді алаңдатқан мәселелер төңірегінде ой бөлісіп, тығырықтан жол іздейтіндер талқыға салатын тақырыптар саналуан. Мысалы, қазір криптовалютаға қатысты сөз көп. Сол сияқты экономикалық санкцияларға қыспаққа алғанда ғылыми ойларды дамытудың жолдары қандай. Табыс кілтін кім білет деп келетін келелі ойларға төрін ұсынатын форум қазақстандық сарапшылардың ой өрбітуіне мүмкіндік береді. Инновациялық технологиялар паркі жеке кластерлер қоры директорының орынбасары Асқар Сембинің айтуынша, Астана экономикалық форумы келелі кеңес алаңына айналуы тиіс. Қазіргі уақытта кластерлік қор мамандары форумға қызу дайындалып жатыр. Олар форумның жаңа ақша секциясындағы блокчейн технологияларын қолдану арқылы жаңадан жасалған жобаларын таныстырады. Сейчас мы начали пилотный проект с Министерством финансов. Бұл жоба қаржы министрлігімен бірлесіп жасалды. Ол блокчейнге негізделген қосымша құн салығын есептеу жүйесі. Егер ашықтық пен салықтық түсім көлемін арттыра алсақ, оң нәтиже триллион теңгеге жетеді деп ойлаймыз. Астана экономикалық форумы әлемдегі маңызды диалог алаңына айналып келеді. Неміс саясатшысы Матиас Дорнфельд осылай деп есептейді. Германиялық сарапшы елорда төрінде өтетін келелі кеңесті Давос форумымен бір деңгейге қойып отыр. Астананың түрлі тақырыпта пікір алмасып, маңызды шешімдер қабылдайтын алаңға айналғаны ғашан. Мысалы, осы жерде Сирия келіссөздері өтті. Ал Астана экономикалық форумы жаһандық форматтағы халықаралық оқиға. Биылғы кеңестің бағдарламасы да өзекті. Дигитализация, баламалы энергетика, азаматтық қоғам секілді тақырыптар төңірегінде сұрақтар қозғалмақ. Форумға келетін қонақтар да өте беделді. Мәселен, осы жолы Францияның бұрынғы президенті Франсуа Олланд келмек. Астана экономикалық форумы Орталық Азияның дамуына тың серпін береді деген ойдамын. Евразиялық экономикалық одақ пен Иран арасындағы ынтымақтастықты нығайту мәселесі Астана экономикалық форумында кеңінен талқыланады. Осы мақсаттағы арнайы жаһандық стратегия әлемі панельді жиынында одаққа мүше 5 елдің де өкілдері қатысады. Осы тақырып төңірегінде Беларусь Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Василий Матюшевский сөз сөйлейді. Одақ пен Иран экспортталушылар үшін қандай мүмкіндіктер ашылады? Сауда режимінен қандай өзгерістер күтеді?
Келісім осы мемлекеттер арасындағы қарым-қатынасты тұржымды жаңа стратегиялық деңгейге шығаралама. Ынтымақтастықты тереңдетудің одан арғы келешегі қандай. Осы және басқа да мәселелер жан-жақты талқыланатын болады. Айта кетейік, Иран мен Евразиялық экономикалық одақ еркін сауда аймағын құру жөнінде келіссөздер жүргізіп, ортақ уағдаластыққа келген болатын. Яғни қос тарап алдағы үш жылда осы бағытта бірлесіп жұмыс істейді. Бұл бастама елдер арасындағы экономикалық байланысты одан сайын нығайта түспек. Астана экономикалық форумына Италияның бұрынғы премьер-министрі әрі Европалық комиссияның төрағасы Романо Проди жаһандық стратегия әлемі панелі жиынында сөз сөйлейді. Ол экономикалық интеграция тақырыбына арналған талқылауға қатысады. Қатысушылар жергілікті интеграциялық құрылымдарды үлкейту мен мега жергілікті сауда-саттық келісімдер жасау түйткілдеріне баса назар аудармақ. Айта кетейік, Проди өте тәжірибелі саясаткер, ол үкіметті басқарған кезде евроның Италияда қолданысқа енгізілуіне көп үлес қосқан болатын. Өзгеде жаңалықтармен жалғастырайық. Ирактың солтүстігіндегі Киркук қаласында жүздеген түркмен мен араб қауымдастығының өкілдері наразылық акциясын ұйымдастырды. Наразылық шеруін ұйымдастырушылар жоғарғы электрондық бақылау ұйымының бас ғимаратының алдына жиналды. Олар елде өткен сайлау қорытындысының есебін автоматты түрде емес, қолмен қайта санауды талап етті. Айта кету керек, Ирактағы парламент сайлауында электрондық дауыс беру жүйесі бірінші рет енгізілген болатын. Бұл жемқорлықтың алдын алып саяси науқанның таза өту үшін жасалған. Алайда Ирак құқық қорғау органдары электронды бақылау қызметкерлерінің кейбір сайлау учаскелеріндегі есептеуіш құрылғыларының жұмысының дұрыс өтпеген және сайлаудың нәтижесін уақытысынан бұрын жариялағанын айтып оларды айыптады. Еске сала кетейік, бұрын Иракта ислам мемлекеті экстремистік тобынан азат етілгелі бері алғаш рет өткізіліп жатқан саяси науқан. Ел парламентіндегі 328 орынға 7000-нан аса үміткер бақ сынады. Үндістанда 30-дан астам адам толассыз жауған жауын-шашын салдарынан қаза тапты. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Бұған дейін Уттар-Прадеш штатында табиғаттың тосын мінезінен 9 адамның ажал құшып, 28 кісінің түрлі жарақат алған туралы жариялаған еді. Бұл аймақта жойқын дауыл соғып, нөсер жауын жауған. Апаттан әсіресе батыс Бенгалия, Андхра-Прадеш, Талингана штаттары мен Дели қаласы зардап шекті. Пакистанның оңтүстігіндегі Азад Кашмар провинциясындағы Нилум алқабында көпір құлады. Салдарынан 7 адам көз жұмды. Бұл мәліметті жергілікті ақпарат құралдары құқық қорғау органдарына сілтеме жасап хабарлады. Негізгі көпір үстінде 25 адам болған екен. Солардың 20-сы суға секіріп үлгерген. Шағын ғана топтың жүруіне айналған көпір көпшілікті көтере алмай қалған секілді. Алайда бұл ақпарат толығымен әлі расталған жоқ. Жергілікті билік дереу көмек көрсету шарасын ұйымдастырып, нәтижесінде бірнеше адамды аман алып қалды. Бірақ жарақат алғандардың саны туралы толық ақпарат жоқ. Айта кету керек, Кашмир Үндістан мен Пакистан шекарасында орналасқан әдемі табиғатымен ерекшеленетін аймақ. Бұл көпірдің үстінде жүргендердің дені осы маңды тамашалауға келген туристер. Индонезияда жарылыс болып салдарынан 7 адам қаза тапты. Бұл соңғы 2 күнде жасалған 4-ші шабуыл. Оқиға Сурабия қаласындағы полиция учаскесі жанында болған. Жергілікті ақпарат құралдарының дерегі бойынша мотоциклді тізгіндеген 2 адам мекеме жанына келіп, біреуі жарғыш затты іске қосқан. Әзірге шабуылды ешбір топ мойнына алған жоқ. Ақштың Гавай штатында жергілікті билік тағы да бір елді мекеннің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшіруге шешім қабылдады. Аймақтағы Килауэй жанартауы атқылап, әсері 100 метрге дейін жетеді дейді мамандар. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, ақ үй басшысы Дональд Трамп штатқа апат салдарымен күресу үшін қаражат бөлген еді. Мамандардың болжамы бойынша жанартау жақын күндері атқылауы мүмкін. Айта кеткен жөн, аймақта 2000-ға жуық адам эвакуацияланды. Әзірге зардап шеккендер мен қаза тапқандар туралы дерек жарияланбаған. Килауэй жанартауы жер жаһандағы ең белсенді жанартаулардың қатарына кіреді. Оның биіктігі 1247 метрді құрайды. Тбилиси толқып тұр. Түнгі клубтарда есірткі сатқандарды тұтқындау барысындағы полиция қызметкерлерінің қимылына ренжіген жұрт Руставели даңғылының бойында наразылық шеруіне шықты. Енді бір топ керісінше есірткіні сатушылардың жолын кесуді жақтайды. Тілші материалы.
Тбилисидің орталық көшелерінде тәртіп сақшылары арнайы техника және жедел жәрдем қызметкерлері жұмыс істеуде. Елдегі тыныштықты сақтап қалуды борыш санайтын полиция жасақтары жағдайды назарда ұстап, әлдебір кикілжіндердің алдын алуға ниеттенді. Мейлінше бейбіт жағдай орнатуға бейіл жандар оқиғаның шиеленісіп кетпеуін ойлайды. Біздің балаларымыз өсіп келе жатыр. Біз осында олардың болашағы үшін келдік. Мына азаматтар оларға қандай үлгі көрсетпек. Бұл деген сұмдық қой. Біз жастарды естерін жиып жамандықтың кеңетек жайуына жол бермеуін сұраймыз. Мен мұнда есірткі сатушыларды қорғау үшін келіп тұрған жоқпын. Тек қана түнгі клубта демалып жүрген сәтте полиция өкілдері күш салып мені сыртқа шығаруын қаламайым. Сондықтан билікте отырған азаматтар есірткі саясатына деген көзқарасын өзгертсе деймін. Шамалы есірткі қолданған үшін адамдарды 20 жылға түрмеге қамағанын қаламайым. Наразылық шарасына қатысушыларды сабырға шақыру үшін орталық алаңға елдің ішкі істер министрі келді. Жастармен бір сағат бойы сөйлескен Георгий Гахария көпшілік алдында кешірім сұрады. Кешірім сұраудан бастайықшы. Мені кешіріңіздер. Ішкі істер министрлігінің өкілдері сіздерге кесірін тигізсе, бәрінің атынан кешірім сұраймын. Енді таңғы сағат 10-нан бастап сіздің өкілдеріңізбен жеке кездесіп, мәселені жан-жақты қарастыруға уәде беремін. Наразылық шарасына қатысушылар бір аптаға үзіліс жариялады. Алайда, егер шенеуніктер өз сөзінде тұрмаса, шеруді қайта жалғастыруға уағдаласты. Естеріңізге сала кетейік, Грузияда түнгі клубта есірткі сатушыларды ұстау операциясы жұмадан сенбіге қарай түнде өтті. Нәтижесінде 8 есірткі сатушы қолға түсті. Әсел Башбек, Татия Джанибегашвили, Шалва Сурамелашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Қызылорда облысында нұрлы жер бағдарламасы арқылы 42 тұрғын үй салынып жатыр. Оның бірнешеуі жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Елбасының бес әлеуметтік бастамасы аясында жаңа баспана алу шарттары айтарлықтай жеңілдегені белгілі. Содан болар бүгінде банкте қаржы жинақтап қамданғандардың қатары арта түскен. Анар Рахман Бергенова Қызылорда қаласындағы нөмірі 4-ші мектептің мұғалімі. Жақында тұрмыс құрды. Енді жас отбасы үйлі болуды армандайды. Сондықтан ай сайын еңбекақысының бір бөлігін депозитке салады. Оның ендігі үміті 7-20-25 бағдарламасы арқылы жаңа баспана сатып алу. Бұрын осы тұрғын үй алу үшін біз 30% жинақтауымыз керек еді үйдің. Енді қазір осы несі төмендеп 20%-ға төмендеп отыр. Кредиттің құтылатын мерзімі бірақ 25 жылға дейін ұзартылып отыр. Қарапайым халыққа өте жақсы жеңілдіктер болып отыр. Сыр өңірінде тұрғын үйге сұраныс соңғы жылдары арта түскенін байқауға болады. Мәселен, 2013 жылы 270 мың шаршы метр тұрғын үй салынса, өткен жылы бұл көрсеткіш 612 мың шаршы метрді құрады. Яғни, екі еседен де жоғары. Жалпы соңғы 5 жылда Қызылордада 7 мың пәтер пайдалануға берілген. Ал биыл 1664 пәтерлі 42 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Бұл жерде сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үйлер бар. Ол кезектегі азаматтарға беріледі тегін. Сосын кредиттік үйлер бар, жеңіл пайызды несиемен алады. Сосын жеке құрылыс салушылармен жүргізіліп жатқан көпқабатты үйлер бар. Оларда жаңағы жеңілдік пайызбен елбасының тапсырмасына байланысты жаңа бағдарламаның аясында іске асырылатын болады. Тұрғын үй құрылысы Жаңақорған, Қазалы аудандары мен Байқоңыр қаласында да жүруде. Мәселен, биыл Қазалы ауданында 108 отбасына жаңа пәтер табыстау жоспарда бар. Жалпы облыс бойынша бүгінде пәтер кезегіндегі тұрғындар саны 26 мыңнан асып отыр. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Қазақстанда шығарылатын бал өнімдері болашақта көршілес Қытай Халық Республикасына экспортталуы мүмкін. Аспанасты елінің сарапшылары Шығыс Қазақстан, Оңтүстік Қазақстан және Алматы облысының омарташыларымен кездесіп, шаруашылықтардың жай-күйімен танысты. Алакөл ауданындағы лепсі балы заманында патшалық Ресейге үздіксіз жөнелтіліп отырғаны тарихтан белгілі. Қазір мұнда экологиялық таза әрі сапалы өнім өндіретін 100-ге тарта омарта шаруашылығы жұмыс істеп тұр. Бал шығаратын зауытта іске қосылған. Онда жылына 50 тонна бал өндіріледі. Егер қазақстандық өнім Қытайда нарығына шығуға жол ашылса, өнімді көлемін 4 есеге дейін арттыруға мүмкіндік туады дейді мамандар. Қытай сарапшылардың тексеру нәтижесі бойынша қазақстандық омарта шаруашылықтары Қытай Халық Республикасына импорттауға құқығы бар кәсіпорындардың тізіміне енгізуге мүмкіндігі бар. Енді жалпы тексеру нәтижесі мамыр айдың аяғында
күтілуде. Біз мемлекетіне оралып, бізге соңғы нәтижелерін жариялайтын болады. Ақмола облысында жыл басынан бері өнеркәсіп саласында 140 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бұл өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 5% артық. Атап айтсақ, аймақта биыл азық-түлік өнімдері, оның ішінде өсімдік майы, ет пен ұн өндірісі ілгерілепті. Өнім көлемі сондай-ақ машина жасау, тау-кен, химия саласы мен құрылыс индустриясында да көбейген. Әсіресе былтырлары тұралап қалған кірпіш зауытының тамырына қан жүгіріп, жұмысы жанданған. Бұл облыс көлемінде құрылыстың қарқынала бастаған білдіреді дейді мамандар. Ал кен өңдеу кәсіпорындарындағы өсім 10%-дан асқан. Сонымен қатар аймақта жаңадан ашылған өндіріс ошақтары да қазір өнім көлемін біртіндеп арттырып келеді. Введен долгожданный цементный завод. Былтыргызды іске қосылған Біржан Сал аудандығы цемент зауыты биыл өнім көлемін едәуір көбейтті. Себебі оңтүстіктегі зауыттар тек экспортқа ғана жұмыс істеп, елімізде цемент жетіспеушілігі сезілді. Сондықтан біздің цементке үлкен сұраныс туды. Енді келесі айдан бастап өндіріс ошағы қазіргі қуаттылығын 2 есеге дейін арттырады. Бұл өңір экономикасына үлкен серпін береді. Алдағы бірнеше жылда Шығыс Қазақстан облысында студенттер үшін 11 жатақхана салынады. Себебі соңғы 4 жылда мемлекеттің серпін бағдарламасы бойынша оңтүстік облыстардан шығысқа келіп, білім алып жатқан студенттердің саны күрт артты. Сондықтан жоғары оқу орындарының басшыларымен білім және ғылым министрлігімен бірлесіп жатақхананың құрылысын бастамақ. Еліміз бойынша Астана мен Алматыдан кейін жоғарғы оқу орындарының көбі шығыста шоғырланған. Өскеменнің өзінде тек техникалық және педагогикалық екі университетте қазір 9 мыңға жуық студент оқиды. Ол шәкірттердің тең жартысы ғана жатақханада тұрады. Бұл жатақхананың жағдайы жақсы, барлық жағдай жасалған. Студенттерге кір жуатын орны, сусезгі бөлмесі барлық. Бір жылға 30 мың төлейсің жатақханада. Ал пәтерде тұратын болсаң, одан 30-50 мың аралығы. Бірақ ода квартирада, мысалы, пәтерде айына ғана төлесінде 50 мыңда. Пәтерде тұрған студенттен студенттік өмірді сезін амайды өлем. Жатқанада тұрған студенттен студенттік өмірді көрген адамы сол дұрысырақты өлем жатқанада тұрған. Системка мекеміз бір жылдары түскендіктен квартира жалдап тұрамыз. Тоғжан Мейірханова бірінші курстан бері пәтер жалдап тұрады. Сіңілісі екеуі екі түрлі оқу орнында оқитындықтан жатақханада бірге тұруға мүмкіндік жоқ. Қазір ай сайын бір бөлмелі пәтерге 40 мың теңге төлейді. Қазір Тоғжан тәріздес қалада пәтер жалдап жүрген студенттер көп. Тек қана мен емес, менен де басқа студенттер пәтер жалдап тұрады. Өзімізге осы ыңғайлы болғандықтан осы пәтер жалдап тұрамыз. Сабаққа қарағанға да бәрі ыңғайлы. Жатақханадан бөлме әуелі көп балалы отбасының балалары мен мемлекеттік грантпен түскен студенттерге беріледі. Ал соңғы 4 жылда шығысқа серпін бағдарламасы бойынша оңтүстік облыстардан 1,5 мың студент келіп оқып жатыр. Алдағы жылдар тағы да келмек. Сондықтан Өскемендегі негізгі 2 университет 500 орындық тағы 2 жатақхана салмақ. Жатақханаға сыймай қалу деген ешқандай қорқыныш жоқ. Амандық болса, егер де өзіміздің ойдағымыздай жоспарымыз, жобалаған жоспарымыз тиянақталатын болса, әрине бүкіл жан-жақтан да келген немесе серпін бағдарламасына түсетінде болашақ студенттерімізге арналған жатақханамен 100% қамтамасыз етеміз деген ойдамыз. Алдағы 3 жылда облыс бойынша 11 жатақхана салынады. Қазір жоба жоспары жасалып жатыр. Құрылыс мемлекеттік және жеке әріптестік негізде жүргізіледі. Мемлекеттік жеке әріптестік жөніндегі келісімнің инвесторлар үшін өз пайдасы бар. Жобаға инвестиция салған компанияға мемлекет біртіндеп қаржысын қайтарады. Бұл келісімде мемлекетте инвесторда ұтылмайды. Негізгі ерекшелігі осы. Мемлекеттік және жеке әріптестік бойынша инвестор құрылысты салып пайдалануға берген соң оны өзі басқаруға алады. Яғни салған инвестициясы қайтарылғанша мемлекетке жалға береді. Нәтижесінде қазына қаржысы үлемделіп, студенттердің баспана мәселесі толық шешіледі. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Роман Радионов, Хабар 24. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі жаңалықтар топтамасымен сағат 13:00-де таныс боласыздар. Және ғаламтордағы жаңалықтарымызды көре аласыздар. Оны www.xabar24.kz сайтынан көресіздер. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.